Технология дамыған заманда жас өспірімдер арасында интернетке деген тәуелділік байқалат. Десе де әлеметтік желілер мен ақпарат көздерін ұтқыр пайдаланып, кітапқа деген қызығушылығы төмендемей қоймағандар да бар. Оған дәлел әкем оқыған кітап байқауына қатысушылар. Күміс университеттің тыңдаушылары мен олардың немерелерінің арасында ұйымдастырылған байқауға 10-ға жуық әже мен немере қатысты. Жеңімпаздар әлеметтік желіде жарияланған бейнероликтердің қаралымы мен жинаған лүпілдеріне сай анықталды. Әкем оқыған кітап байқауы ақпанның 29-ы, наурыздың 10-ы аралығында өтті. Негізгі шарт әжесі мен немересі көркем шығарма немесе балалар әдебиетінен бір туынды оқып талдау жасау қажет, және оны бейне жазбаға жазып алу талабы қойылған. Кейін бейне роликтер әлеуметтік желіге жүктелген. Жеңімпаздар қаралымының санына байланысты анықталды. Ең жас қатысушы 5 жасар Абдулла Азамат, 250-ден астам дауыс жинап, 3-ші орынға ие болды. Қажеттің оқпесін ағам. Әкел оқып берейін, жаным сол, кел. Отыра қой мен жерге. Қазір кітап оқимыз, қандай кітапты оқып берейін? Әке мен ұлдары деген нені оқып берейін, е саған? Осы мероприятия қатысып отырып, бірінші рет мен балам, екінші балам, әжесімен бірге қатысқан. Сол екеуі бірге шығарма оқып, осы неде 3-ші орын алып отырық бүгіндікке. Өте қуаныштымыз осындай конкурстардың болып жатқанына. Және осы даму үйлеріне біздер тілектеспіз. Қатысушылардың бейне жазбалары YouTube желісінде 10 мыңнан астам қаралым жинаған. Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей және Германия мемлекеттерінің азаматтары да бұл роликтерді қараған. Қазақ әдебиетімен қатар орыс әдебиетінің көркем туындылары да талданды. Шығарманың астарлы ойын, жазба стилі мен терең мән-мағынасын жан-жақты зерттеп жеткізе білген қатысушылар көрермен көзайымына айналды. Мен әжемен бірге Бақытсыз Жамал деген шығарманы оқыдым, соған подкаст жасадық. Негізі сол шығарма өте маған ұнады. Ол қазіргі замандағы үлкен мәселелерді көтеретін шығарма. Нынешний конкурс, который проводит. Күміс университеттің тыңдаушылары мен университет студенттері өткізген байқау ұрпақтар сабақтастығын көрсетті. Жастар мен аға буындардың көркем әдебиетті талқылау барысындағы өзара байланысы осыған дәлел болса керекті. Ерекшелігі де осыда. Студенттердің кітап оқуы немесе эссе жазу сияқты стандартты форматта байқауды өткізбей, тапқырлық танытқандығы бүгінде өз жемісін беріп отыр. Өскелең ұрпақ пен аға буын арасындағы алтын көпірге айналған байқау қатысушыларды патриоттық тәрбие, немереге тағылым, философиялық ертегілердің даналығы сияқты өзге де номинациялар бойынша да марапаттады. Сондай-ақ 796 дауысқа ие болған Гүлсім Түлекова бас жүлдені еленді. 575 дауыспен Алина Мұсайбекова 1-ші орынға, 313 дауыспен Ләззат Қожахметова 2-ші, Абдулла Азамат 3-ші орынға жайғасты. Шара соңында қатысушылар бір-бірін құттықтап, сүйікті авторлардың кітаптарымен өзара алмасты. Риза Гүлшаменова, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат.